Şimkent'te BİM'de ortalığından kızlar joğaldı. Üst-üstsiz ketken tərbiyelenmişlerdi polisiya izdep Almatı'dan taptı. Şimkent'teki kamiletke tolmağandardı BİM'de ortalığından 3 tərbiyelenmişisi Kantar'dan 14 günü keşke belgisiz bağıtka ketip kalan. Жоғалғандарды іздеуге Шымкент қаласы полиция басқармасының жеке құрамы жұмылдырылды. Тәртіп сақшылары көрші аймақтардағы әріптестеріне қыздардың суретін, сыртқы келбеті мен киімдері сипатталған бағыттамаларды жолдады. Қабылданған шаралар нәтижесінде жедел уәкілдер бір тәулік ішінде қыздарды Алматы қаласынан аман-есен тапты. Қазір олар Алматының кәмелетке толмағандарды бейімдеу орталығына орналастырылды.